Қонақтардың тізімінде Еңлік бар. Еңлік, қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Керемет, барлығы күшті болып жатыр. Туған күн өте қатты жатыр. Және де алдыңғы жылдарға қарағанда кішкене ерекшелендіріп жасапты. Жүзіктер бар, соның барлығы өте өте керемет ұйымдастырылған. Сізге ұнап жатыр. Сізде қандай жаңалық бар? Алдыңғы жолы Ерасыл мен Аяна алып қашу рәсімі болғанда сіздің Айбек, Эдуарда және сізбен Айсұлтанды көрген едік. Сіздерді не байланыстырады? Біз негізі өте жақын араласамыз. Сол кезде бірге жүріп қалғанымыз бар. Бірақ жігітіңіз Ортамызда емес. Ештеңе жоқ, жоқ. Біз Жігітіңіз жай ғана емес. дос болғанда, иә. Біз ойлап қалдық, сіздің үй жақта жүргеннен кейін мүмкін алтылық болып араласып жүр ма деп. Жоқ, ондайымыз жоқ. Солай, солай дейді Ақерке. Көреміз алдағы уақытта. Ал, құрметті оқырман, біздің той төрінде дейін ба, өздеріңіздің Айсұлтан, Ернар жігіттеріңіз, қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Туған күн қалай өтіп жатыр? Өте қызық болып жатыр. Че біз күтпеген нәрселер болып жатыр да. Соны қазір күтпеген нәрселерді көріп тұрып, алдында вообще қызық болатын сияқты қазір. Айсұлтан, кімді күтесіз? Бір жанды күтіп отырмын. Сол қай жан? Кім жан? Моряны күтіп отырмын. Сіз кімді күтесіз? Мен білмеймін, әйтеуір өзім келіп қалдым сағынып. Ешкімді күтпейсіз? Ешкім. Өзіңіз атап өте бересіз. Иә, өзім, шүкір әйтеуір деп. Қалайсыздар, Мейірім ханым? Көргенімізге Қалайсыз? қуаныштымын. 5 жыл құтты болсын. Көреміз енді, өте күшті болып жатыр. Студияны сағынып қалыппыз, прям керемет. Туған күн өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Міндетті түрде эфирді көріңіздер, эфирде қызықтың бәрі, иә. Стористе де бақылаңыздар. Сараның қарны ашып қалған сияқты. Жаман опытный болып кеткенмін отношения жағынан. Бәріне сабақ беріп отырсыз ба? Психолог, иә. Жігіттер сабақ алып отыр, Сараның сабағын. Аха, көңіл күйіңіз күшті? Күшті. Сіз неге Абзалмен бірге отырғансыз? Жоқ, ол келіп отырды қасыма. А, солай ма? Солай екен. Бірақ негізі таныстықта емессіздер, жұптық арақатынаста емессіздер. Уже қанша ай болды, біз екі жақтамыз, бірақ жақсы достар болып қалғанбыз. Иә, жақсы достар болып қалдық дейді. Енді білмеймін, қыз бен жігіттің арасында достық бар ма, жоқ па, білмейміз. Эфирде сіздің жаңалығыңызды да білетін боламыз. Ұнап жатыр ма біздің туған күн? Күшті болады. Аха, кімдер жетіспейді мына жерге, қалай ойлайсыз? Кімдерді күтесіз, әлде көрінбей тұр ау деп, мына адам қалай жоқ деген? Мөлдірлер қайда, мөлдірлер? Қай Мөлдір керек сізге? Кіші Мөлдір, үлкен Мөлдір, екі Мөлдірді де күтіп отырмын негізі. Аха, иә, бізде негізі үш Мөлдір болған. Сараның кімді айтқанын эфирде білетін боламыз, құрметті оқырман. Ну чё, ребята, дайынсыңдар ма? Мені көруге? 14.30-да Евразияны қосыңдар онда. Ал, құрметті оқырмандар, біздің студияны жарқыратып, жайлатып жіберген сіздердің және біздің Қосылайықтың краш ханзадасы Нұрдәулет. Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Көрермендердің көңіл күйі қалай болып жатыр екен бізді көріп? Иә, жаза кетсін, иә. Иә, жаза кетсін комментарий. Сөйтіп жаңа қатысушы болып келіп қалдыңыз. Келіп қалдық. Енді осы жақтан өз сыңарыңызды іздейсіз. Бұйыртса. Иә, не Өз айтасыз? өзіне сенімді. В общем, келе берсін да, любой қыз ғой, танысып, сосын көреміз, болса болады, болмаса Көреміз. өзінің теңі бар деген сияқты. Иә, міндетті түрде эфирді көріңіздер, эфирде әрі қарай бөлетін боламыз. Не, Еркеш, сізге Арунаның өнері ұнады ма? Иә, ойымдағыдай шықты дейші. Күшті болды ма? Күшті, иә, әдемі билейді. Кішкене қызғанып қалған жоқсыз ба? Жоқ. Жоқ па? Көзіңіз деген жәутеңдеп, экранның ар жағынан сездік сіздің іштегі бір алай Жоқ, дүлейді. жоқ, қызғанған жоқпын. Аруна, қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Негізі ауырып тұрмын, ғой, сонымен әйтеуір тұтынуға тырысып шықтым. Иә, барынша. Главное, Еркешке ұнады, иә, биіңіз, иә? Қызғанып жатыр, қызғанып жатыр. Иә, біздің бүгінгі жұлдыздар солай. Ал, Асхат мырза, қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет, шақырғандарыңызға рахмет. Эфир қызық болып жатыр. Негізі мені шақырмасаңыздар, қызық болмайтын еді ма деп қоямын. Білесіз ғой, әрдайым күліп жайнап жүремін. Мынаны Бүгін қалдым. иә, бүгін тағы кім келеді деп ойлайсыз қатысушылардан? Шыны керек, көп адам келіп жатыр, білмедім. Білмейсіз. Кімдер келеді деп ойладыңыз? Кімдерді күтесіз? Кімдер күтеді дегенде, күтемін деген адамдар осы жерде отыр да. Енді точносын білмеймін, шыны керек. Қалғандары маңызды емес деп қойсаңызшы. Маңызды. Главный, мен бармын деп Мен қойсаңызшы. бармын, главный. Иә, солай. Міндетті түрде эфирді көріңіздер, эфирде білетін боламыз барлық қыздар. Баарыңыздарга салам! Күндө эртең менен туруп кетип аттым элем. Бүгүн болушунча уктап, түшкө чейин уйкумду кандырып, азыр саат 4кө бир жака бармакмын. Бирок кечигип баратам. Ошо, баарыңыздарга көңүлдүү күн. Сиздерди жакшы көрөм. Бар, міндетті түрде. Айдана қыздарыңыз осында. Біздің кезекті тележүргізушіміз Арыстан, қалайсыз? Нормально пока. Көңіл күйіңіз қалай? Вроде нормально Аха. сияқты. Сізді әзер таптық. Әзер таптым, нормально. Қайда болдыңыз? Енді тұрдым, короче. Ұйқыдан тұрып, сразу келіп отырдым, иә. Иә, Асхат мына жақта вообще түсінбедім. Түсінбедің. Мені Асхат. салып жүр екен ғой, оказывается. Иә, эфирді міндетті түрде көріңіздер. Иә. Арыстан мырза қазір не қызық көрсетеді сіздерге, міндетті түрде білетін боласыздар.